Ал енді сені талқылайтын сәт келіп жеткен сияқты. Жайық. Гүлжайнаш, ортаға келсең. Өткен эфирде түсініксіз жағдайлар көп болды. Гүлжайнаға үміткер келген сәтте, жайық шымылдықты ашпа. Менің саған айтарым деді. Арыстан болса, мен үміткерге де, жайыққа да сені қимаймын деді. Бірақ өзіне қияма деген сұраққа, онда сенің шаруаң болмасын, жайық деп қатты-қатты айтып тастаған еді. Жалпы Гүлжайнаш, енді сенің ойыңды білуге де уақыт жетпеді ол кезде. Не болып жатыр? Бұл үштік дейміз бе? Не болып кетті? Мен өзім таңғалдым. Мен өзім не болып жатқанын түсініп жатқан жоқпын әлі де. Себебі демалыс күндерде екеуімен де мүлдем сөйлескен жоқпын. Алиханды құттықтап бардық, бірақ ол кезде ол жайлы мүлдем әңгіме де болған жоқ, ол жайлы әңгіме қозғалған да жоқ. Сол себепті мен де өзім білмеймін, өзім таңғалып тұрмын. Шоке дейді ғой. Сондай болды. Ал енді жігіттер, нақтылайтын кез келген сияқты, әркім өз сөзін айтсын. Жайық. Алдында негіз айтып отыр, көбісі жазып отыр маңшы. Жігітсің ба, нақты айт деп отыр. Сондықтан нақты айтқым келіп отыр. Гүлжайнат маған ұнайды. Гүлжайнатқа сезім бар. Өйткені алдында астарлап былай-былай айтып едім, намекті түсіне ма депші. Көп халық айтып отыр да, сен жігітсің ғой, еркексің ғой, шыныңды айт. Тіке айт деп отыр да, осы тіке, тіке сөзім сенің. Демек, жайық Гүлжайнат. Гүлжайнашты ұнатады. Гүлжайнатқа достықтан... Гүлжайнаш. Иә. Гүлжайнашқа достықтан артық сезімім бар. Сен бірінші атын дұрыстап айтып ашы. Анауым бар, мынауым бар деп өлмейші. Атын бір білмейсің ғой сен қандай ат екенін. Енді өліп тұрсаң Гүлжайнаш екен сен. Таңғалам ба саған деймін да мысалы. Шынымен де. Не, Арстан екі жастың ортасында есі кеткен түседі дейді негізі. Сол есі кеткен сен болып тұрсың ғой баяқта. Неге? Қалай ойлайсың? Нақ өйтіп ойлайсың? Білмеймін ғой, мен лично ойлаймын сені деп. Гүлжайна да сені деп ойлайды походу. Білмеймін ғой, Арыстан, саған негізі вообще басқа қыз керек негізі ше, мен саған айтарым ше. Қандай қыз керек? Сенің қусындағы қыз мүлдем басқа еді ғой негізі. Айтып берші сен маған қандай қыз керек маған айтшы. Егер де сен білетін болсаң, саған мен есің кеткен болса, сенің есің бар болса айтшы. Басқа қыз керек, басқа қыздың типажында. Енді айтсайшы енді сен, нандай дейін ме? Айтсай, нақты осындай қыз керек деп айтсайшы. Білмеймін ғой сен. Білмейсің нағып айтып отырсың, осындай қыз керек деп. Әйтеуір сондай қыз керек деп отырмын. Әйтеуір, әйтеуір емес, конкретно айтып, мынандай қыз керек саған деп айтшы, болды. Саған қалан қыз керек. Е, қалан қыз ғой енді ол. Қалан қыз емес. Қалан қыз ол. Қалан қыз емес деймін саған. Шымкент деген қалан қызы. Арыстан, сенің ойынша нақтылап алайықшы, жайық Гүлжайнаға лайық емес. Иә, мен көзқарасым бойынша екеуі вообще. Неге соны түсіндіре кетсең? Оны түсіндірудің қажеті жоқ, мен көзқарасым бойынша ол. Сонда саған лайық па, маған емес? Лайық деп те айтсам болады. Неге лайық емес қыз ба маған? Қалай сонда маған қалай лайық емес ол? Саған лайық болады екен, маған лайық болмай қалады. Түрлерің сәйкес келмейді, мінездерің ба, сондай бір. Жоқ, наоборот, мен мінезім Гүлжайнатқа жайлы сияқты. Лично менің мнением, да, мысалы, екеуміз дос болып жүрмін ғой, білемін ғой. Ладно, хорошо, біз Гүлжайнаның несін тыңдайық енді. Мысалы, сен өзің қалай ойлайсың жалпы? Гүлжайна міндетті түрде өзінің ойын айта жатар, алайда жарнамадан кейін және жайық өз сезімін білдіріп үлгерді, жарнамадан кейін бұл орындыққа жайғаса ма, және жобамен қоштасуға біздің жайық дайын ба екен, осы сұрақтың жауабын бірге алатын боламыз, алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Тікелей эфирде Қалауым Лайф жобасы және жайық қазір бірінші белгіні көрсетіп алайық. Біздің Хамзаның қолында, қателеспесем, тымақ. Рахмет. Ал енді жайық, ұнатам деп жатырсың, сезімім бар дейсің, бірақ сол сияқты біздің жобаның ережелері де бар. Егер дәл қазір мен Гүлжайнаштың үміткер атанам десең, онда өкінішке орай сен жобамен қоштасуға дайынсың ба? Түсінем, жобаның шарттарын полностью түсінем. Мен бұл жерге бақытын табу үшін келіп отырмын. Үміткердің
үміткердің көптігін емес, кейбіреу қатысушылар сияқты айтады ғой мысалы, үміткер мынанша болды, мынанша болды деп. Иә, мен үміткер болуға дайынмын. Гүлжайнат үшін. Гүлжайнат. Гүлжайнат, мен сен үшін бұл жобадан шығып, саған үміткер болып келуге, қазір барып сол орындыққа жайғасуға дайынмын. Соңғы сөзді сенен күтемін. Егер иә десең, Гүлжайнаш, осы отырған мен отырған орындыққа егер жайық келіп жайғасса, қалай қарайсың? Маған жалпышы, мына жерде жоқ, Рамазан, мен Гүлжайнаштан сұрадым. Мына жерде сіздің бұл жаққа келіп отыруға дайын болғаныңыз, дайын болмағандарыңыз мені қызықтырмайды. Арыстанға да сізге де айтарым сол, мен айтып кеттім, маған намаз оқып дайын болған жігіт керек деп. Егер де мені шынына тұтқан болсаңыздар, менің талаптарымды білесіздер, алдында қаншама иманды үміткерлер келді, қаншама керемет үміткерлер келді. Бірақ кейбір сондай діни сұрақтарға келгенде көзқарасымыз кішкене сай келмегендіктен мен оларды қайтардым. Егер сіздердің шынын айтқандарыңыз болса, сіздер осы уақытқа дейін менің талабыма сай болып келуге хотя бы тырысатын едіңіздер, менің ойымша. Және де бұл жерде тағы айта кететін жағдай, егер де сіз екеуіңіз намаздарыңызды бастап, бір сондай болып келіп, Гүлжайна міні мен намаз бастадым десе, сіздер емес, мен өзім үміткер болып кетуге дайын болар едім. Гүлжайна, бұл жерде өзің білесің ғой, негізі бәрінші, бәріне уақыт керек. Сразу бастап кеткен бәріне қиын болады негізі. Өзің білесің, прекрасно бәрін түсінесің. Мен де ол жақтан хабарым бар, имандылығы жағынан. Бірақ сен де енді кішкене уақыт беруге дайын шығарсың негізі маған. Уақыт берсең, бәрі орын-орнымен болады. Мен саған уәде беремін. Мен осы тарапта бірдеңе айтып кетейінші. Негізі мен үшін айтып отырсың ғой, мен үшін деп ше. Енді біз Гүлжайна үшін намаз оқып жатырмын, оқып бастадық деп айтсақ, жігіт басымызға сын болар негізі. Ал имандылық деген, ең бірінші мұсылмандық деген ниетте, амалда, иман деген жүректе дейді. Жарайды, онда екеуіңізге сұрақ қояйыншы. Намаз оқуға ниеттеріңіз бар ма? Одан кейін сөз беремін саған. Мен ойымды аяқтап алайын. Жаңағы сөзің қате болды негізі. А бірақ мен көзқарасым саған. Бұл жерде арыста мен сөзімді қате деп отқан жоқпын. Мен сен сөзіңді қате деген. Сен дайынсың ба сойққа отыруға? Сен да ұрысып кетесің аяғы астына. Жоқ, ұрысып отырған жоқпын мен, бауырым. Айтып отырмын саған. Сен үміткер болуға дайынсың ба? Сен маған ортамызға түсіп отырсың ғой, саған сұрақ қояйын. Сен бірінші мойындадың ғой негізі, дұрыс қой? Дайын емессің, ә? Болды. Қара, тыңда. Сен бірінші өзіңнің ұнататыныңды мойындадың ғой. Мойындатуға ерлік? Дайын. Енді қара, екеуміз ырылдасып отырудың қажеті жоқ бұл жақта. Мен ырылдасып отқан жоқпын арыста. Енді тыңда, мен сенімен ырылдаспаймын да. Гүлжайнаның сөзін тыңдайық біз. Иә, Гүлжайнаш, екі жігіттің біреуі үміткер атанам десе дәл қазіргі сәтте. Жоқ, мен түсініп отқан жоқпын. Арыстан, мен бұл жерде нақты-нақты қадам жасап отырмын. Сенен нақты-нақты қадам көріп отқан жоқпын бұл жерде. Егер де сен ұнатсаң, мен сияқты нақты-нақты қадам айт. Жігітсің ғой? Қара, нақты қадамды мен неге саған көрсетуім керек? Мен сенің алдында нақты қадамды не үшін көрсетуім керек? Нақты қадам көрсететін болсам, мен саған не алып көрсетуім керек? Көрсет. Мен саған зачем көрсетемін? Мен не қыласың? Мен көрсетіп отырмын. Мен көрсетемін шығармын. Гүлжайнаға көрсетемін. Арыстан, онда үндемей отыр. Неге үндемей отырамын мен? Сен бірдеңе деп үндемей отыруың керек бұл жерде. Жарайды, жайық, Арыстан, көп рахмет. Сіздерді тыңдадық. Жайық, рахмет. Айтарыңды айттың деп білемін. Ал ары қарай шешімді қабылдайтын мен де емес, сіздер де емес, Гүлжайна. Жоқ, мен үшін намаз баста деп айтқан жоқпын, сіз дұрыс түсінбей қалған сияқтысыздар екеуіңіз де. Екеуіміз емес, бүткіл адам сөйтіп жесін. Иә, жарайды, мен дұрыс ойым жеткізе алмаған шығармын. Мен тек талаптарыма сай жігітті ғана күтемін. Талаптарыма сай болса ғана сол жігітті қабылдаймын. Менің айтқым келген тек осы. Сіздер менің талабыма сай емессіздер. Сұрайын дегенім, тым болмаса, мысалы, ниеттеніп жүрсіздер ма, мысалы да? Хотя адамда ниет деп жазсын ғой жаңағы. Сіз ниеттеніп жүрсіз ба? Ниеттеніп жүрсеңіз қандай амал жасап жатсыздар? Екеуіңіздің де тарапынан сол нәрсені мен көп байқай бермеймін да. Мысалы, мен бұл жерде намаз бастағысы келіп жүрген адамдарды білемін. Менен келіп каждый раз сұрап, солай талпынып, ізденістері бар адамдарды сразу байқауға болады. Гүлжайнат екеуміз сөйлестік емес пе негізі? Айттым емес пе? Сіз оны айтып жүргеніңізге бір ай өтіп кетті да, мен сол себептен ренжімеңіз. Бәріне уақыт керек шығар, может? Жаңа айтып отырсың ғой сен, Гүлжайна. Мен амалдарды, мен сен амалдар жасап жүргендерін вообще көрмеймін деп ше? Дұрыс па? Сен біздің қасымызда күнде жүрген жоқсың.
амалды бәріне көрсетіп істемейді оны. Жақсылықты бәріне, ой, мен андай істеватырмын деп жасамайды. Егер де біреуге біреу жақсы жасаса, амал жасаса, негізі ешкімге айтпайды, үндемейді оны. Көпшілікке нетпейді. Мен сол себепті айтпаймын ғой. Қосыласың ғой, тыныш отыр онда. Енді қара, сен айтып отырсың ғой. Мен көрмедім жақсылықты, амалды көрмедім деп ше. Рас қой. Жоқ, намаз оқуға деген. Жоқ, енді қара, сен мен қасымда күнде жүрген жоқсың ғой. Ішіме кіріп шыққан жоқсың. Үйтіп айтпа, ол да қате болды. Мен сен қателігіңді дұрыстап отырмай, сен көкірегің ашық. Енді жалпы бізден қарағанда айтып отырсың. Көз ашық, көкірегі ояу. Көкірегі ояу азаматшасың ғой не дегенмен. Бізден қарағанда дін жолын кішкене көбірек оқығам деп алдында өзің мойындан. Сол себепті мынандай қателіктерге ендігіде үйтіп айтпа, ұят болады. Арыстан, достыққа достықпен жауап берсеңші, мынаяқта адам басын иіп жатыр деп қайтадан батыра бересің ба суға? Халық көріп отыр, халықтың алдында менің авторитетім түсіп отыр деп ойламайсың ба? Сен не авторитетің бар? Түсетіндей. Айтшы, не авторитетің бар сенің? Сыртта сөйлесеміз. Жігіттер, болды, рахмет, Еділ. Жайықты естіп отырсың, тыңдап отырсың бағанадан бері. Жобамен тіпті қоштасуға да дайын екен. Сен құптайсың ба, қолдайсың ба осы тұста? Ағаңа не айтасың? Мен осы кезде, дәл осы кезде Жайықты құптаймын негізі. Кім Арыстан өзінің не тотқан білмейтін сияқты, айтыр бір арасына кіре салу мақсаты. Соны бұза салу бір арыстанда бір жақсы нақты бір сезім нақты қадам көріп тұрған жоқ. Негізі Жайық кеше үйге барып, кеше емес, осыдан бір жеті бұрын үйде жаңа шаң басып жатқан жаңа тәтеміз Мысырдан алып келіп берген жай намазды тауып алып, жаңа Құран Кәрімді сүреден алып, жаңа өзінің дәрет алып ниет етіп жүр. Мен өзім нақты көрдім оны. Ол Жайықты біздің үйдегілер де құптап жатыр негізі. 100%. Негізі екеуің де неғып шабылдап отырсыңдар, бір сендерге Гүлжайнат міндетті сияқты. Жігітсіңдер ма? Спендер елдіңдер. Болды, соны айтырмын бұл. Рахмет, Еділ. Бұқты именно, кім бастады? Жоқ, арыстан болды, Рамазан тыныш болды. Уақыт жоқ, барлығын талқылайтын, өйткені кәдімгідей дауға айналып кетті бұл мәселе. Гүлжайнаш, артық қазбалаудың да қажеті жоқ, нақты сұрағым. Иә, мен Еділдің сөзімен келсем, нақты әрекеттерін болу керек ер азаматта және талаптарыма сай емес, сол себепті сіздерге тек аға, дос ретінде ғана қараймын. Демек, осы мәселе осымен жабылды. Енді дос ретінде ғана араласасыздар және ешкім үміткер болмайды, дұрыс па? Иә, ешкім үміткер болмайды, мен өз үміткерімді күтем. Өйткені Гүлжайнаның талаптарына сай емес. Осылай шешілгеніне бір жағынан қуанып отырмын, өйткені дәл қазір бір білместікпен Жайық жобадан шығып кетуі де мүмкін еді. Гүлжайнаш, өз үміткерімді күтесің, талаптарына сай болу керек, намазда болу керек, иманды болу керек. Иә. Yeah. Ал дәл қазір шымылдық жабылсын алай болса, Гүлжайнаштың талаптарына сай үміткер келді ме жоқ па? Иә, Гүлжайнаш, неліктен мен бұл мәселені дәл қазір көтердім, өйткені үміткерден ұят болмасын. Үміткер ортаға шыққан кезде Жайық, Арыстан өз сезімдерін болмаса тағы бір сауалдарын қоймасын деген ниет еді. Дәл қазір барлығын шешіп алдық. Үміткерге де ескерткен едік. Егер Гүлжайнаш басқа шешім қабылдайтын болса, онда кешіріңіз, сіз шыға алмайсыз деп. Бірақ енді оңынан туды айы. Егер сен дайын болсаң, сенің үміткеріңді дәл қазір Жайық студиядан шығып кетті. Сен дайын болсаң, қайталап айтамын, үміткеріңді ортаға шақырамыз. Дайынсың ғой? Кішкене бір түрлі тұрм, иә, шақырайық енді келген соң. Келіңіз, үміткер. Қош келдіңіз. Рахмет. Есіміңіз кім болады? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, жасыңыз? 26-да. 26-да, талаптарына сай келеді екен Гүлжайнаштың. Ал енді неге біздің Гүлжайнаш және Гүлжайнаштың барлық талаптарын жетік зерттеп біліп келдіңіз бе? Иә. Оның кішкене қобалжытты негізі. Қобалжымаңыз, түсінем. Қолдау көрсетіп жіберейік. Иә? Көркем мінезділігіне соған қызық келдім. Көркем мінезділігіне болады. Иә. Ал жарайды, Гүлжайнаш. Сұрақтар. Ренжімендісіңіз кім? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан. Қай қаладан боласыз? Қай жақтың тумасысыз? Шымкент. Аға, не жұмыспен айналысасыз? Жұмыс саудамен. Жеке кәсіп. Жеке кәсіп. Намаз оқисыз ғой, иә? Иә. Отбасыңыз жайлы айтып кетсеңіз, ата-анаңыз, бауырларыңыз жайлы. Иә,
ағаларым бар, төрт ағам, бір әпшем бар, әкем, анам, ең кішкентай. Үйдің кенжесіз? Иә. Сіздің даусыңыз маған кішкене дұрыс естілмей жатыр, кішкене қаттырақ. Нұрсұлтан, даусыңызды сәл шығар, нақты сөйлесеңіз, қобалжып тұрғаныңызды жақсы түсінем дегенмен Гүлжайнаш естімей жатыр даусыңызды, иә? Үйдің ең кішісімін, ағаларым бар, бәрі үйленген, әкем, анам бар, мен үйдің ең кішкентай болам. Сол. Аха, түсінікті. Жеке кәсіпкер дегенде қандай жұмыс, соны нақтылап айтып кете аласыз бұл жерде? Саудамен жалпы. Түсінікті. Ата-анаңыз қай жылғы, қай жақта тұрады? Ата-анам ауылда, Шымкент қаласында. Әкем 57, анам 63. Бауырларыңыз үйленген ғой? Иә, бәрі үйленген. Аха, түсінікті. Иә, Гүлжайнаш, тағы сауалдарың? Сауалдарым қалмады, қатысушылар қойса. Нұрсұлтан, мен қоятын сұрағым сізге, жалпы ата-анаңыз біледі. Үміткер болып шыққаныңыз жайлы. Жоқ. Хабар жоқ? Жоқ. Неге айтпадыңыз? Негізі аяқ астынан шықтым мен өзім. Аяқ астынан мен негізі көріп жүргем, бірақ маған айтты туыстарым осы Гүлжайна туралы. Жалпы содан кейін, бірақ ешкімге айтқан жоқпын, тек қана жеңгелерім біледі. Жеңгелер қолдады ғой ең бастысы? Иә. Тамаша. Ал енді, білмеймін енді, жаман айтпай жақсы жоқ дейді ғой, дегенмен күні ертең ата-анаңыз қарсы болмай ма? Эфирге осай шығып, Гүлжайнамен танысуыңызға? Жоқ. Кедергі болмайды? Жоқ. Түсінікті. Ал жарайды, енді қатысушылардың кезегі болсын. Хамзаның сұрағы бар сияқты. Хамза. Қош келдің бауырым, Нұрсұлтан. Осы жақта тұрасың ба, әлде Шымкенттен келдің ба? Жоқ, осында жұмыс істеймін. Осында жұмыс істейсің ба? Не, бағана сыртта сөйлескенбіз жалпы, әңгімелескенбіз. Мен ойлаймын, Гүлжайнаш, мен сенімен бетпе-бет сөйлеспеген бұға дейін, бірақ та эфирден көріп жатамыз ғой күнде. Сен талаптарында сай жігіт деп ойлаймын. Бауырым, сен қысылма, мен де сол орында отырғанмын. Мен де сөйтіп қобалжығам. Мына жақта қатысушылар, сен не, дабит ете береді, ете береді, оған берілме. Өзіңді боста, өзің айтатынды айт. Смел айта бер, қорықпа. Сенің талаптарына сай келеді деп ойлаймын, себебі өте иманды. Бағана сөйлескен кезде байқап қалдым. Рахмет, Хамза барынша қолдауын білдіріп жатыр. Жаннат, сіздің қандай сұрағыңыз бар? Нұрсұлтан, қош келдіңіз. Менің сұрағым былай, сіз бұрында ажыраспағансыз ба, үйленбейсіз бе? Жоқ. Ертең болашақта Гүлжайнамен барлығы жақсы болып жатса, сіз үйдің кенжесімін деп айттыңыз ғой. Қай қалада тұрасыз, Алматы ма, Шымкент пе? Негізі жұмысым осында. Осында істеп жүргеніме біраз болды. Негізі ойлаймын, осында қалатын шығармын, Алматы қаласы. Енді мен бұл сұрақ қойған себебім, мен Шымкентте үйдің кенжесі және әке-шешесімен бірге тұру керек қой, сондықтан сұрап отырмын да. Қара шаңырақта қалу керек. Негізі тек қана Шымкентте емес, ол бізде дәстүрде бар нәрсе. Иә, дәстүрде бар нәрсе болғандықтан. Бірақ енді жұмысым осында деп жатыр, енді оны алдағы уақытта көре жатар. Ал дәл қазір кем дегенде шымылдықты ашып алса, қалай қарайсың? Мен бір сұрақ қойсам бола ма? Иә. Сондақ туындап тұр. Негізі мен қалалында осы жақтан болашақ жарым іздеген себебі көп үлкен кісілер енді бір кездер Аллах жоқ, дін жоқ деп үйреткен ғой. Сол себептен көп үлкен ересек адамдар хиджабтағы қыздардан қорқады. Мен сол себепті осы жерден іздеуді жөн көрген едім. Сол себепті жігіттің ата-ананың разылығын алып келгені маған өте маңызды еді. Сіз себебін алмағаныңыз сол ата-анаңыз хиджабқа қарсы болғаннан емес па? Жоқ. Не себептен айтпадыңыз мама-папаңызға? Негізінде мен тосын сый жасайын дегем. Олар білмейді, бірақ көріп отырады. Мүмкін қазір көріп отырған шығар. Негізі әкем намазхан, өзі оқиды. Негізінде дәл қазір шымылдық ашылмай кететін сияқты, сіз ата-анаңыздың нөмірін жатқа білесіз бе, егер дәл қазір хабарлассақ? Yeah. Және батасын алып, одан кейін мүмкін Гүлжайнаш шымылдықты ашады. Мен өз телефонымды берейін, сіз хабарласып, өйткені дәл қазір қайтадан шымылдық ашылмай қалса, өте қиын жағдайға тап болатын сияқтымыз. Иә, соны басасыз. Енді қарсы болмайтын шығар деген ойлам. Бір ғана
сұрақ қойып тез жауабын алсаңыз, өйткені біздің эфирде өз уақытты таусылайын деп жатыр. Өзің қобалшып кеттің ғой. Алло, папа, ассалам алейкум. Ал жақсы, біз пациентке жауапты береміз, танысуға қарсы емесіз. Рахмет аға, сізге сәлем. Ал енді Гүлжайна, батасын берді, қарсы емес, шымылдық. Әрине ашылды. Ашылсын! Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тексенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Осы шымылдық ашылу сәтін біз осылай ұзақ күтеміз деп. Ең басты шымылдық ашылды, Нұрсұлтан, сізді шын жүректен құттықтаймын. Бірақ бұл таныстық ары қарай қалай жалғасатын оның барлығын ертеңгі шығарылымда білетін боламыз. Құрметті көрермендер, бүгін нәтижелі жемісті эфир болды. Жұп атанды, Сержан мен Назымды шын жүректен тағы бір мәрте құттықтаймыз. Арамызға Базарбай ата келіп қосылды және бірден бірінші күні өзінің үміткерін қабылдап үлгерді. Және бізде тағы бір жаңа қатысушы Хамза бар. Сондықтан, құрметті көрермен, ертеңгі эфирде дәл осындай қызыққа толып өтетініне күмәнім жоқ. Бізбен бірге болыңыздар, ертең 12:00-де Еуразия арнасы қосулы болсын. Көріскенше!